Қазақ даласында алғаш білім ошақтарын ашқан ағартушы, ұлы педагог Ыбырай Алтынсариннің отбасы қолданған төсек-қабы мен өлеңдерінің қолжазба нұсқалары, түпнұсқа кітаптарын енді Астанадағы қолжазбалар мен сирек кітаптар ұлттық орталығынан тамашалауға болады. Ыбырай Алтынсариннің нағашысылары өте білімге жақын болған кісілер. Сол Шеген бидің бізде тағы бір Шеген бидің шапаны бар. Ол Шеген бидің шапанын осыдан 2 жыл бұрын оның туысқандары біздің музейге әкеліп тапсырды. Сондай-ақ 19 ғасырдың үлгісімен жасалған күрсі, ұстаздың нағашы атасы Шеген бидің шапаны, нағашысы Бектеміс байдың тұтынған ағаш кері сабы мен және тағы басқа жәдігерлер жұрт назарына ұсынылып отыр. Шараның мақсаты туралы ұйымдастырушылар былай дейді. Қысқа уақыт ғұмырында 49 жасында Ыбырай Алтынсарин осындай үлкен ағартушылықпен, педагогикамен айналысып, қазақ даласында қазақ жастары мен қыздарын ғылым мен біліммен сусындауға шақырған. Біздің бүгінгі шараның мақсаты да осындай ұлыларды, педагогтарды, солар қайраткерлерді бүгінгі ұрпақтарға таныстыру. Көрме жұмыстарының ашылуына келген зиялы қауым өкілдері мен қала тұрғындары ұлы педагог ағартушы жайлы ой пікірлерін ортаға салып, мұндай іс-шаралардың маңызы зор екенін айтты. Осы алыстан көрінетін, қашанда жүрекке жылу сыйлайтын, көңілге қуаныш сыйлайтын осындай балаларымыз бар. Солай баламыз, сол баламызды қиянатын мақсатында соғысының тәрбиесін көрейік, соғысының артында қалған мол мұрасын бір бөлшін болса да танысып көрейік деген жақсы ниетпен, ізгі Астананың 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып жатқан көрмені қала тұрғындары мен қонақтары бір ай бойы тамашалай алады. Ал қостанайлықтардың Астанаға тартуы мұнымен аяқталмақ емес. Алдағы жексенбі күні Этноауыл ұлттық мәдени кешенінде Қазыналы Қостанайдан арайлы Астанаға атты концерттік бағдарлама өтеді. Маржан Серғалиқызы, Жанболат Кенжеғұл, арнайы Егемен Қазақстан үшін.